M-нің қандай мән жерінде төбелері мынандай A 1 де 3, B 2 де минус 1, C 4 де M нүктелерінде орналасатын үшбұрыш тең берілу болады дейді. Олай болса, мен бірінші мынау векторлардың координатасын табайын. Мына A, B векторымыздың координатасын табатын болсақ, ұшынан басын азайтамыз ғой, яғни мына 2-ден 1-ді азайтып тастаймыз, сонда бұның координатасы 1, енді келесі минус 1-ден 3-ті азайтатын болсақ, минус 4 екен. Мына AB векторының координатасын таптық. Енді маған керек келесі AC векторының координатасын табайын. AC векторының координатасы сонда 4-тен 1-ді азайтамыз, сонда ол 3, келесі M-нан 3-ті азайтсақ, M минус 3 болып қалады. Енді AC-ны, AB-ны, енді BC векторының координатасын табайық. Онда ол 4-тен 2-ні азайтсақ, 2, M-нан минус 1-ді азайтсақ, онда ол M плюс 1-ге тең екен. Сонымен енді бұл бізде тең берілу болады деп тұр ғой. Онда біз қазір бірінші былай шығарамыз оны. Яғни мынау AB мен AC-ның ұзындықтары тең болсын деп қарастырайық бірінші жағдайымызды. Мына жерге жазайын. Біріншісі, мынау онда AB векторының ұзындығы ол тең, мына AC векторының ұзындығына тең болса, онда көріп отырғандарыңыздай, мына екі қабырғасының ұзындығы бір-біріне тең болса, бұл тең берілу үшбұрыш екендігі шығады ғой. Онда бұл шарттан менде не шығады? Жазайық онда. AB векторының ұзындығы ол түбірдің астында 1 қосылған минус 4-тің квадратына тең. Ал мынау AB дегенде AC векторының ұзындығын табатын болсақ, онда 3-тің квадраты қосылған M минус 3-тің квадраты екен. Онда осы теңдеуді шығарайық қазір сіздермен. Мынау сонда 17, ол тең 9 қосылған M квадрат азайтылған 6M қосылған 9. Сонымен M квадрат минус 6M 18, 18-ден 17-ні азайтып тастасақ, онда бізде қосылған 1, 0-ге тең екендігі шығады. Онда M1 мен M2-нің мәнін есептесек, 6 плюс минус түбірдің астындағы 36, 32 бөлінген 2 дейді. Сонда 6 қосылған, мынау 16 көбейтілген 2, сонда 4 түбір асты 2 бөлінген 2 дейді. Бұдан менде не шығып отыр? Сонда 2-ге бөліп тастасақ, барлығын 3 плюс минус 2 түбір асты 2 деген шығады екен. Сонымен, міне M-нің егер мына мәнде тең болса, онда мына AB және AC векторларының ұзындығы бір-біріне тең болады да, тең берілу жағдай шығады. Енді келесісі, тең берілу үшбұрыш. Енді келесі екінші жағдайымыз ол бізде қалай болады екен, соны жазайық. Екінші жағдай, енді AB мен BC-ның ұзындықтары тең болсын. AB векторының ұзындығы, ал ол тең мына BC векторының ұзындығына болсын. Онда менде бұдан AB-ның ұзындығы онда түбір асты 17 болып қала береді. Ал енді мына BC-ның ұзындығын табатын болсақ, түбірдің астындағы 4 қосылған M квадрат қосылған 2M қосылған мында 1 болады. Енді осыларды бір-біріне теңестірсек, сонда M квадрат қосылған 2M азайтылған 12 тең 0 деген шығады ғой, яғни мына жақтан қанша? 5, 5-тен 17 азайтса, я 12. Енді осыдан M1 және M2-нің мәнін есептесек, онда ол минус 2 плюс минус түбірдің астындағы 4 қосылған 48 бөлінген 2, сонда минус 2 плюс минус түбірдің астындағы 52 бөлінген 2-ге тең екен. Егер M міне мынаған тең болатын болса, M деген сандарыңыз, онда сіздердің көріп отырғандарыңыздай мына үшбұрыштарыңыз не болып шығады? Тең берілу екендігі шығады. Ал енді мынау үшінші жағдайымызға келетін болсақ, үшінші жағдай A мен AB ол AC-ға тең, енді BC-ны AC-ға теңестіреміз ғой. Үшіншісі, BC-ның ұзындығы ол AC-ға тең болсын. Онда бұл деп отырғанымыз BC AC-ның ұзындығын табатын болсақ, бірден жазып кетейін, онда 9 қосылған M квадрат минус 6M қосылған 9, ал ол тең мынаны квадраттарын қосынды, сонда 4 қосылған M квадрат қосылған 2M плюс 1. Сонымен мына M квадрат пен M квадрат жойылып кетті. Енді онда 18, 18-ден 5-ті азайтатын болсақ, 13, ол тең болады бізде 8M. Ал M-нің мәні 8-ден 13-ке тең болса, онда мына BC және AC деген қабырғаларыңыз тең болады да сіздердің. Яғни біз бірінші вектормен есептеп отырмыз. Ал мынау жалпы үшбұрыш ретінде қарастырсақ, бұл онда BC және AC қабырғаларының ұзындығы бір-біріне тең дегенді білдіреді. Сонымен міне барлық M-дарды таптық сіздермен. Ол міне осыларға тең екен.